Баршаңызға қайырлы күн достар. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз осындай керемет тағамның бір түрі борщ пісіретін боламыз. Алдыменен менің арнама тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сол кезде сіздер менің әрбір контентімді алғашқылардың бірі болып көретін боласыздар. Борщ тағамын жасау үшін бізге ет, қызылша, капуста, картошка, пияз және сәбіз қажет болады. Алдыменен осы қажетті заттардың барлығын турап дайындап аламыз. Одан соң қазанымызға май құйып, қыздырып аламыз майымызды. Пияз салып, осылайша қып-қызыл болғанша пиязымызды жақсылап қуырып аламыз. Оның үстіне етімізді саламыз. Бүгін мен жылқы етінен жасап жатырмын. Енді әр адам өзі біледі еттің қандай түрін қосатынын. Енді мен үйдегі бар етпен жасап жатырмын. Әрі жылқы етінен борщ өте дәмді болып шығады. Етімізді жақсылап қуырып аламыз. Одан соң астындағы отын пәсейтіп, қақпағын жауып, етімізді біраз қуырып аламыз. Мінекей етіміз қуырылып жатыр. Енді оның үстіне сәбізімізді салып, тағы да біраз уақытқа қуырамыз. 3 минут, 4 минуттай қуырамыз. Енді оның үстіне қызылшамызды саламыз. Қызылшаны да солай бір 4-5 минуттай жақсылап қуырып аламыз. Негізі борщ өте пайдалы, әрі сіңімді, керемет тағамдардың бір түрі. Мінекей біздің көкөністеріміз қуырылып жатыр. Түсін қараңыздаршы, түсі қандай әдемі. Қызылшамыз біраз қуырылғаннан кейін енді оның үстіне капустамызды саламыз. Сөйтіп қақпағын 1-2 минутқа жауып қоямын. Сол кезде капустамыз кішкене сөніп басылады. Одан кейін жақсылап араластырып аламыз. Тұзын саламын. Сөйтіп жақсылап қозғап, бетін жауып, біраз тағы да қуырып аламыз капустамызды. Капустамыз біраз қуырылғаннан кейін үстінен суын құямыз. Ыстық су құйсақ та, мұздай су құйсақ та бола береді, қалауларыңызша. Мінекей қазанға суымызды құйып, қайнатып алдық. Қайнағаннан кейін астындағы отын пәсейтіп, төмен отта тамағымызды ары қарай пісіре береміз. Мінекей менің сорпам қайнап жатыр. Енді картошкасын салдым. Тағы да қозғап, қақпағын жауып, біраз уақытқа қойып қоямыз картошкасы піскенше. Картошкасы пісуге аз уақыт қалған кезде сарымсақ турап қойғанмын кішкене, соны қостым. Тағы да қозғап, бетін жауып қоямыз. Тамағымыз дайын болуға аз қалды. 1-2 минут қайнатқаннан кейін тамағымыз дайын болады. Мінекей тамағымыз дайын болды. Ыдыстарымызға, үлкен кеселерімізге тамағымызды салып, борщымызды, бетіне ас көгімізді салып, қаймағымызды салып, дастарханға алып барамыз. Мінекей қараңыздар, қандай керемет борщ болып шықты. Мінекей қасықпенен көрсетіп жатырмын. Өте тамаша болып пісті. Асымыз дәмді болсын. Көріп тамашалағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Сау болыңыздар. Сіздер де үйде осылай борщ жасап көріңіздер.